Армысыздар, достар. Сіздермен бірге IT әлемінің шолушысымен Ернар Тайжан және IT News Айдары. Біз бастаймыз. Қазіргі таңда ақылды құрылғылардың дәурен екені баршамызға мәлім. Тіпті роботтар біздің күнделікті өміріміздің әр саласында белсенді қатысуда. Осыған орай Toyota компаниясы егде адамдарға үй шаруасында көмектесе алатын Android роботтарын құрастырып, көпшілік назарына ұсынды. Қолғанат аппараттар VR жүйесімен жабдықталған. Оның арқасында олар үйде емін-еркін қозғалып, қажетті деген іспен шұғылданады. Ол үшін пәтер не үйдің картасын енгізу, арнай алгоритмдер орнату керек емес. Қазіргі кезде роботтарды сынақтан өткізу жұмыстары жүргізілуде. Бәрі сәтті жүзеге асса, ақылды құрылғылардың концепті келесі жылдан бастап сатылымға шығарылады. Kitty Hawk стартапы. Электроұшақ жасауда алдыңғы қатарлы кәсіп орын. Бүгінгі таңда бізге белгілі екі ұшу құралы бар. Енді міне жуырда үшіншісі құрастырылып, HeavSight атымен белгілі болды. Соңғы аппарат 2 жыл көлемінде құрастырылғанын атап өткен жөн. Жаңа ұшақтың қанаттары 6 метрді құрайды. HeavSight пилотсыз басқарылады. Қажетінше ұшқыштың да басқаруымен көкке көтеріле алады. Жаңа электроұшағымен кез келген жерде қонуға болады, дейді мамандар. Толық қуатпен ұшу қашықтығы 161 километрді құрайды. Алдағы уақытта бұл салада құрастырушы Kitty Hawk компаниясы әрі алпауыт Boeing-пен бірлесіп, пилотсыз ұшақтардың жаңа мүмкіндіктерін зерттеуді көздеп отыр. Үш камера, 6 динамик, 2 экран. Бұл технология жаңалықтары осы жылдың басты трендтері десе де болады. Мәселен, Microsoft компаниясы жыл сайынғы көрмесінде Surface Duo атты 2 экранды жаңа смартфонын көрсетті. Android алаңында құрастырылған ұялы телефон кәдімгі кітапқа өте ұқсас. 2 экраны 5.16 дюймді құрайды. Жаңа девайс сатылымы 2020 жылға жоспарланған. Бағасымен өзге ақпараттар айтылмаған. Одан өзге Microsoft көрмесінде жаңа Windows 10-ның жаңа нұсқасы Windows 10 X таныстырылды. Ол өз кезегінде екі не одан да көп экраны бар құрылғыларға арналған. Сіздермен әзірге қоштасамын, келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.